100 жыл тарих шежіреден сыр шерткен, халық мұңын мұңдап билік мінберден, бір ғасырды салып артқа бір ұшқын, ізін жалғар егеменге үн біткен. Бұл ұшқында маңдай алды тілші бар, алты алаштың алдаспаны асқары, 100 жыл тарих тоғыстырған тағдырлар, сол тарихын кімнен бастау алады? Асыл тастай бой түзеген таспиққа, Халел менен Тамимдарың бір төбе, жанарда от, жүрек толы жыр рухқа, Бернияз бен Мәннан тауың емес пе? Ұшқын болып жарқ еткендей сәулесі, еңбек туы оның заңды үлесі. Орынборда жарық көрген үн-жария, айдар етті көп жастардың дүниесін. Толағай боп туылмаған неліктен, Смағұл мен Жүсіпбектей нарылдар, Мұхтар менен Әбдірахман тұлғасы, түсінгенге қол жетпейтін бір заңғар. Тартыспай-ақ тағдырыңмен билікпен, ара түсіп кім бар беге келіккен, Міржақып пен Молдағали есімін, жанқиярлар дейді алаш білікпен. Еңбек туын тоқтатпаққа күш қайда, елдің үнін естімеске ұмтылған, алты алаштың еңбекшіл боп жалғасы, қазақ елі көк аспанға қол созған. Бейімбетпен Сәкен басқан жолдардан, отты көрдім, шоқты көрдім маздаған, Тұрар менен Ораз салған іздерден, тауды көрдім, басын бір бұлт шалмаған. Еңбекшілге еңбекші деп бұл қазақ, төңкерістің ұранынан арылды, 30-шы жылдар салған зобалаң, социалды Қазақстанда жазылды. Әйтеке мен Ғаббас бастан кешкен күн, қараңғы еді айсыз қара түннен де, Жанайдар мен Ғабит қосқан зарлы үн, нағыз ерлік айналмайтын елеске. 30-шы жылдар дейміз күрсініп, қанша қазақ жазықсыздан көз жұмды, баспасөздің таспиқынан сілкініп, сол жылдары 12 тас үзілді. Социалистік Қазақстанға бет бұрған, кезең келді репрессиядан құтылған, көш бастады арыстандай тілшілер, редакторлар кем түспейтін алмастан. Жүсіпбек пен Сақтағанға қарабақ, оянады мың дұшпан мен мың қазақ, бірін алға жетелейді күш жігер, бірі сырттан қолы жетпей үздігер. Болатбек пен Әмір тартқан азапты, Қасым менен Қабыл көрген егесті, теңейтұғын бір ауыз сөз таппадым, ол азапты енді басқа берместі. Ғұмар менен Кеңесбайдың қаламы, саясатқа ұшқан оқтай борады, ұзақ сапар Балғабектің толғамы, құр билікті бірақ сөзбен жонады. 91-дің қысы бітіп жаз келді, жай реттеліп елеңсесі тіктелді. Сезесің бе азаттықтың бал дәмін, сезесің бе салқын самал көк желді. Әбіш Нұрлан Уәлихандай марғасқа, күш біріксе алып қамал алмас па? Енді міне Қазақстанның тарихын егеменмен тұтастықта жазбасқа. Мен айтпаймын, тарих айтар, ел айтар, Ержұман мен Сауытбектің ерлігін, еңбектері ғасыр асып жыр болар, Еркін менен Дархан атты қосылдың. Егеменге 100 жыл толды ағайын, 6 ай жырлап, 10 ай әнге салайын. Елбасыдан қолдау тапқан жаршыға, мен де бүгін жырдан шашу шашайын. Ұлттық рухтың ұраншысы сардары, егіз ұғым елбасы мен егемен. Сізге тарту деп біліңіз бұл сыйды, Назарбаев зияткерлік мектептен.